Жер шарының жартысы ыстық ауа ағынының құрсауында қалды. Дүниежүзілік метеорологтардың ұйымының мәліметі бойынша, биыл орташа ғаламдық температура 2016 жылғы рекордты көрсеткіштен асып түскен. Сынап бағанасы нақты қай елдерде және қаншалықты көтерілді? Толығырақ тілші материалында. Қытайда жаз басынан бері бірнеше рет жоғары температура тіркелді. 22 маусымда Бейжіңде сынап бағанасы 41 градустан асқан. Мұндай аптап соңғы 60 жылда алғаш рет орнады. Ал шілдеде елдің солтүстік батысында 52 градусқа дейін күн ысыды. Турфан ойпатында 2015 жылы температура 50 градусқа дейін жеткен еді. Италия тұрғындарда аптапты сезінді. Шілденің ортасында Римде ауа температурасы 41,8 градусқа жетті. Метеорологтар елдегі жоғары көрсеткіші Сицилия жағасындағы Ликата шағын айлағында тіркеді. Рекорд 46,3 градус болды. Францияның оңтүстігінде тарихтағы ең жоғары температура орнады. Арьеж департаментіне күн 40,16 градусқа дейін ысыған. Тіпті шаңғы тебетін Альп-Дюез аймағында сынап бағанасы 30 градусқа дейін жеткен. Ғалымдар алдағы 10 жылда жер шарының барлық түкпірінде ауа температурасы көтеріледі деп болжайды. Ғаламдық жылыну деңгейі 2 градусты құрап, ауыл шаруашылығы мен денсаулық сақтау салаларына үлкен күш түсуі мүмкін деп ескертеді сарапшылар. Ернат Мелісұлы, хабар 24.